2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап Еуразиялық экономикалық одақтың кедендік кодексі күшіне енеді. Осы күннен бастап Қазақстан бойынша да жаңа кеден құжаты жұмысын бастайды. Құжаттың жобасын бүгін мәжілісте ұлттық экономика вице-министрі Айбатыр Жұмағұлов таныстырды. Айтуынша, жаңа кодекс аясында кедендегі бизнес-процестер автоматтандырылады. Электронды декларациялау енгізіледі. Сосын бұл құжат бойынша қазақстандық кәсіпкерлерге кедендік баж салығын бір айдан жарты жылға дейін шегеріп төлеу мүмкіндігі беріледі. Осы қабылдағаннан кейін біздің бюджетті түсімдер қаншалық көбейді? Тікелей айтуға болмайды ол, иә. Көбейтеді деп, көбейтеді. Бірақ сізге айтып кетейін, кеден жаңағы төлемдері жалпы республика бюджетте 40% болады. Кеден қызметін жұмысын тек қана табысқа көздесек дұрыс болмайды. Негізгі жауапкершілігі кеден қызметін ол жаңағы ақша табу емес. Ол қауіпсіздігін, экономикалық қауіпсіздігін бекіту. Екінші жағдай жасау сыртқы саудаға.